Казахстанский фигурист Михаил Шайдуров стал олимпийским чемпионом зимних игр в Италии. Наши хоккеисты выиграли. Президент Казахстана поздравил детскую хоккейную команду, которая называется «Астана Тим», с этой победой. Хоккей кортын салу және де оны сыртқы дарбазаға жақындау ашып, калитка ашып, ауылдың, қаланың балалары келіп, түнде ойнап кету, мектепті араламай кірмей. Яғни тек мектеп үшін ғана емес? Иә, өйткені қоршаған қасындағы аула, сол жерде күні түн ойнау керек. Сонда ғана біздің чемпиондарымыз шығады. Мысалы, Канадада әр ауылда да бар, қаланың ауданын қойғанда, әрине, олардан фигурист шығады, хоккейистер шығады. Өйткені туа сап олар бірінші жүретіні, наверное, конькиге отырады. Бұл жағдай бар, сондықтан соны енгіздім.